Уф, болды, кузница заттардың бәрін тасып болған болатын. Так, кузница шіріп жатыр, соның бәрін тазалау керек еді ше, а то көп жыл болды тазаламағаныма. Қазір Ютуб хаустан инструменттер алып, осы кузницаны тазалап алайыншы. Кәдімгі кеттім. Так, болды, кеттім. Ютуб хаустан инструменттер алып алайын: кирка, булыжниктер. Так, подвалымда еді ғой мен, есімде болса, кеше сатып алған болатынмын. Так, жабамыз. Так, міне, мына жақта. О, мынау бізде қолданған екен. Так, алып алайық, болды. Так, болды. Айтпақшы, камераны қосайын. Эй, сәлем, достар! Механ KZ. Бүгін біз, достар, кәшемен бүгін біз кузницаны тазалайтын боламыз, а то ол шіріп жатыр, булыжниктері. Сол өзгертетін боламыз. Осы киркаларды алған болатын кеше, кирканы аламыз. Қане, достар, міне, кузницада, міне, былай шіріп жатқан блоктар өте көп. Соның бәрін былай тазалайтын боламыз жеп жеп. Яғни астында да бар, толып жатыр еді. Так, астында тап таза екен, нормально. Көбінесе үйдің іші шіріп жатыр, айтпақшы. Так, қоямыз, нормально. Но негізі ше, потолоктан бастау керек, өйткені потолок ең қиыны үстінде да. Так, қойып бастаймыз мына блоктарды, нормально. О, қойып жатырмын, нормально. Негізі ше, потолок емес, потолоктан бастау керек. Так, кейін аламын қалғандарын. Кузницаның астына лестница қойған едім. О, так, мінеміз. Міне, мына үсті шіріп жатыр, достар, көріп тұрғандарыңдай, міне, шіріген үсті. Соны тазалап тастайтын боламыз, а то кузница бір уақытта сынып қалуы мүмкін, полный үстімізге түсуі мүмкін ұйықтап жатқан жерде. Так, нормально, достар. Мебельдердің бәрін әдейі шығарып тастаған болатын далаға, әдейі ана булыжникті табу үшін. Так, аламыз, нормально, нормально. И соңғысы. Так, болды. Так, жайлап түсеміз лестницадан. Так, оп, түстім. А мына жерлерде шіріп жатыр екен. Так, мына жерлерде шіріп. О, мына жерлерде. Так, достар, мына жер бәрін алып тастайтын боламыз. Так, болған сияқты ғой, иә? А, жоқ, міне, мына жер тығылып тұр екен, сыртында тұр. Так, алып тастаймыз. Достар, міне, мебельдердің бәрін шығарып тастадым: кровать, есікті, ноутбук, печканың бәрін. Так, мыналардың бәрін аламыз. Так, чуть чуть екен негізі, кузница кішкентай болған жақсы болып тұр негізі ше. Так, барлық булыжниктарды қоятын боламыз, нормально. Так, қойдым. Так, ең соңғысы алды, кәдімгі көрейік. Ойбай, достар, қаңдар, что за дыра тұр мына жақта? Тесік тұр какой то, шұңқыр ма, бір бәле. Так, достар, мынау бұрында жоқ еді, походу, есімде емес мынау болғаны, а то кузница астына түсіп кететін уақыт болды уже. А то мен 1-2 жыл сайын кузницаны тазалап тұрамын, мынауын көрмеппін ше алдында ше. Так, жайлап түсу керек мына жаққа ше. Так, мынау, мә, достар, мынау ұзақ қой, прикинь. Ана жақта светтер тұр ма? Че то светтер тұр ғой мына жақта. Так, достар, че то мына жер опасный что то. Алдында мен меч алған болатын кеше, сол мечпен келетін сияқты мына жаққа. Короче, достар, көріп тұрғандардай, мен жаңа құдықтап алдым. Көріп тұрғандардай, бір булыжникті қазып қойған ғой, тесіп тұр ар жағында. Может, астында бандит тұрған шығар, маньяк па или. Так, қайсында? А, міне, мечтер екеу. Так, сразу екеуін аламыз. Так, достар, болды, міне, келдім кузницаның қасына. Так, осыған шұңқырға түсейік. Так, может, ішінде адам болуы мүмкін, иә. Так, желеп, желеп, желеп. Ой, аяғым, аяғым, ай. Так, мына, достар, шынымен мына жақта свет бар, жарық болып тұр да. Мына жер кәдімгі ескі, анда шөптер толып жатыр. Мә, анда қандай че то қорқынышты, еще суық па, еще сасып жатыр. Кәдімгідей өліктің иісі шығады ма, қандай қанның иісі шығады. Короче, достар, мына көреміз, мына жерге проход бар. Бір адам резко шығып қалсын, пышақ ұстап. Жайлап түсіп жатырмын әдейі, жайлап. Может, адам болса, дауыс естімейтін деп. Так, мына жер шынымен, мына жер вообще сасып жатыр ше. Так, өліктің иісі шығып жатыр ма, бір бәле. Так, мә, достар, ана жақта есік тұр. Так, есікке кіреміз. Так, кірейікші. Ойбай, достар, жауып қалды, прикинь. Мә, шошып кеттім, ойбай. Так, айналып көрейік. Мә, үйлерді анда қандай іріп жатыр. Ей, достар, қандай қан жатыр, прикинь. Айба, қан жатқан. Мынау свежий емес, конечно, ескі, бұрында біреу қан жатыр какой то, аққан ба. Светтер толып жатыр, прикинь, достар. Мына үй ғой какой то, мен көзім астына үй тұр. Біреу үй салған емес па? Бірақ мына жер шіріп жатқан екен, че то кетіп қалған сияқты. Ең жаманы, мына жақта үй тұр, прикинь. Мен білмегенмін ғой даже, біреу үйдің астын қазып кіріп, осы үй салған. Мына жақ құлтанып тұр. Так, итеріп көрейікші. Так, итеріп жатырмын. Мына че, достар, итермеді че то, қатты итеру керек сияқты ғой, иә. Мына, о, итерілді, достар, прикинь, итерілді, ашылды. Ішінде адам жоқ па екен? Так, мечімді ұстап аламын. Так, ей, скелет жатыр, достар, қандар, бастары жатыр. Ей, қан. Ей, достар, қандар, өліп жатыр, прикинь, труп. Мә, қандар тұрып жатыр мына жақта. Еба, мә, ақша жатыр да, бірақ бочка тұр еще. Мә, үй қандай шынымен шіріген, айнала сынық сынық полный, еще есігі былай қатайып қалған, былай вообще ашылмайды. Шынымен өліп жатыр, прикинь, достар. Тіріліп кетпесін. Ана зомбидің несі ғой, ана футболка киіп алып, көзі қызыл, көзіне пышақ тыққан ба, бір бәле қандай, қолында қызыл. Походу, бір адамды өлтірген сияқты ғой. Бір бірімен қырылып өліп қалған жоқ па екен, или сондай сияқты, походу, иә. Так, бочка тұр, достар, мына жақта ақшалар да тұр. Ақшаларды алып алайық. Мына жақта ешкімге керек емес болса, мен өзіме ала алатын боламын. Компьютер тұр, достар, мына қосылып тұр, прикинь. Мына жақта или біреу болған ба, прикинь. Так, иә, істейді, походу, иә, компьютерлер істейді. Алып кетеміз обязательно. Кейін кузницада үстінде көретін боламыз. Мына жерде сасып жатыр, дұрыстап көре алмаймын. Ішінде данныйларды көретін боламыз. Черептер жатқан өте жаман ше. Так, бочканы көрейік, достар, не бар екен? Ей, достар, қандар, мә, телефон жатыр, бірақ ескі, сынып жатыр. Мына жақта құжаттар, файл, бумагалар жатыр, прикинь. Ақшалар, ақшаны обязательно алып кетеміз, а то ақша әшейін әшейін жатқан жаман. Так, мына файлдар жатыр, алмай ақ қояйық, қолым тигізбей ақ қояйын даже. Біреудің бумажкалар какой-то. Достар, мына үйді айналып шығайық па или бір бәле қылайыншы шықтан. Достар, мына жақта фонарик, что, фонарик. Ей, достар, қана, мына жақта байк жатыр, андай скутер. Еба, достар, скутер тауып алған, прикинь. Үйдің артына істей ма? Ана фонарь жанып тұрса, істеу керек деп ойлаймын. Қазір от алдырып көрейік, достар, прикинь. От алды, бензин бар екен, құтта бензин бар, прикинь. Жүре ма? Еба, достар, жүреді. Бәр жер әдемі, аман есен істеп тұр, иә, жүреді, прикинь. Так, мына жақтан шығып кетуге бола ма? Есіктен сиямыз ба? Мына, достар, сыймаймыз анда, прикинь, вообще сыймаймыз, прикинь. Айналып жүрсе болады. Үй кішкентай екен, бірақ қана біреу тығылған ба, мені следить еткен ба, кім әкелген екен, аяққа қалай сыйдырды екен, білмеймін. Бір жерден сыйдырған шығар ол. Так, бочкада бумагалардың бәрін алып кету керек. Бочка сындырып алайық, достар. Так, о, қанша бумага түсті, достар, ана қанша бумага. Еще камера әкетіп қалған болатын өзімен бірге. Әше, камера ұстап жүрмін ғой, мынамен түсіріп түсіріп алайық та. Так, түсіріп аламыз скелеттерді, түсіріп аламыз қандарды. Еба, түсіріп алу керек ше, әдейі полицияларға көрсетіп, ішіме сендіру үшін. Так, мына жақта байкты әкете алмаймын, достар. Онда видеоны бітіретін кезде осы байкты әкетіп қалатын боламын. Достар, көріп тұрсыңдар ма, мен көзім астында не болғанын? Мына жақта бір үй салған какой-то, жаңа көріп тұрғандарыңдай, бәрін бері. Мына жақта байк тауып алдым, скутер. От алады шынымен, кәдімгі істеп тұр нормально, іш жағы сырылмаған. Просто бензині аз болып тұр да, энергиясы аз болып тұр че-то, бірақ фонарь жанып тұр. Так, открыть етуге болады екен. Так, скутерде дым жоқ, прикинь. Багажын ашып тұр ғой, ананың несі, сиденье астындағы. Ну, нормально, достар. Короче, өзімізге жаңа байкпен ақша тауып алдық. Осы компьютерлерді, телефондарды, данныйларын көретін боламын. Кузницаның үстіне мініп, мына жер сасады, достар, шығып кетейікші мына жерден. Мына жерден шығып кету керек, тұншығып жатырмын мен. Так, шығып кетейікші, шөптердің бәрін тазалап тастау керек. Так, достар, шығамыз, шығамыз. Так, мына тесіктен шығамыз. Так, бүйтіп бүйтіп шығамыз. Достар, уайымдамаңдар, кейін мопедпен нелерді ала беретін боламын. Кейін трупты труптап тастайтын шығармын кейін. Мә, достар, көріп тұрғандарыңдай, бүгін қандай қандай күн болды. Көріп тұрғандарыңдай, біртүрлі күн болды ше, или қорқынышты. Мен подвалдың астында бір өмір сүрген какой-то. Мен осы көзінше 1-2 жыл тазалаймын ғой, алдыңғы жыл болмаған еді осы. Так, дұрыстап тазаладым ба мен? Точно, иә, иә, тазаладым дұрыс. Так, көзінше тазаладым. Қазір мебельдердің бәрін салатын боламын сендермен бірге. Так, компьютерлердің бәрін көретін боламыз кейін. Так, қойып қояйық мына жаққа, бочканы да қойып қояйық мына жаққа. Так, достар, кеттік, мебельдердің бәрін жайлап салатын боламын. Достар, ё, қандай қандай оқиға болды бүгін. Басында әшейін көзді тазалайтын уютный видео бола ма десем, сразу страшилка айналып кетті. Кроватьты аламыз, сандықтарды аламыз, ішінде дым жоқ, если что. Сандықта заттардың бәрін ютуб хаусқа салып қойған болатын. Мынадан кейін көздерде ұйықтайтын желание нөл. Ютуб хаусқа ұйықтайтын шығармын енді, или қалаға кетіп қаламын ба? Так, сандықтарды қоямыз обязательно. Ағаштарды аламыз. Өзім ноутбук дұрыстап монтаждап жатырмын еще. Так, бочканы, жоқ, бочка тұра берсін, пофиг. Так, верстакты қойдық, достар, міне, вот, жақсылап қойдық. Сандық, ағаштарды қояйық та, и өзімнің ноутбугымды мына жаққа қойып қояйын, и компьютерді мына жаққа қойып қояйық. Мынаны тексеретін боламыз қазір. Ё, че-то хакерский заттар ашылып тұр ма, или хакер өмір сүрмей екен, прикинь. Күшті идея келді маған. Так, ақшалардың бәрі бар менде. Сандыққа салып қой осы ақшаның бәрін. Бумажка, файл, документ. Мына тастап, қазір хаусқа барып тастаймын. Телефон, осы телефон жөндетіп аламын да, номерлерді, файлдарды көретін боламын. Короче, достар, жаңағы осы мештердің бәрін ютуб хаустың подвалына апарып тастайын сразу. Так, жаңағы булыжниктер қалдырғандарын қойып қояйық. 20 булыжник тазалаппыз, 24 шірігендер, 21 дейді. Так, болды, нормально. Мына мешітті қойып қоямыз, если что. Так, камера ұстап жүрейік. Короче, достар, бізде өте күшті күн болған болатын. Достар, қазір компьютер, телефон, бәрін данныйын көретін боламын, қалаға барып көретін боламын. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Осы оқиға ұнаған болса, лайктарын басып, комменттер жазып, тіркеліп кетейік обязательно. Осындай оқиға, видео ұнаса, комментке жазып кетейік, «жалғастыр, қылыш» деген сияқты. Ал мен видеоны бітіретін боламын. Сау болыңыздар.